маркетинг деген не екенін білген кезім ол 9-шы класс болды. ОБТ-да жақсы 126 балл жинадым. Сөйтіп осы IT университетіне түстім. Бірақ түскеніме өкінбеймін. IT өте андай активный университет екен. Бір минусы жатақханалары жоқ. Қаған бәрі күшті ғой. И IT-да оқып жүріп, Корея және Германиядағы университеттерге түстім. ХОФ деген университет Германияда, и Кореяда Инха деген университет. Сөйтіп менде осы екі выбор болды. Қайсысына барсам болады деп. И Кореяны зерттеп отсам, оларда біздегі атамекен сияқты программа бар екен да. Бизнес идеяларды апарып қорғасаң, финансовый поддержка, одан кейін әртүрлі мамандар бөліп береді деген саған поддержка беру үшін. И Кореяға бардым. Дәл сол моментте, уж барған кезде, 5 күннен кейін карантинге жауып тастайды. Анау жаңағы атамекен сияқты обществолар жабық болып қалды енді. Олар до конца жабық болды, августке дейін ашылмады. Сөйтіп, о жақта жүрдім, атаны ақша беріп жүрді ғой енді басында. И ол ақша да таусыла бастады ше. Ақша сұрауға ұялдым үйдегілерден. Сабақ оқып жүріп, жұмыс іздедім. Бір күн мешітке барғанбыз, сол кезде өзіміздің қазақ бауырларымызды көріп қалдық та. И солардан жұмыс бар ма деп тауып берді олар бір-екі күн ішінде. Бірақ ауыр жұмыс болды. Грузчик болып жұмыс істедім контейнерде. 2-3 апта сөйтіп жұмыс істеп жүрген кезде ағайлар айтатын еді жаңағыдай. Осы инхада оқитын балдармен бізде грузчик болып жүр деген сияқты ше. И сол кезде қатты тиітті сол сөз ше. И содан кейін ол жерде 2 апта жұмыс істедім да, шығып кеттім. Сөйтіп көп ұзамай уже 1 аптаның ішінде жақсы жұмыс таптым. Мебельный цехқа главный мастердің қасында помощник болып жүрдім да. Ол жерде айлығым 1 миллион тон. Жаздың ортасы Қуаныш Шонбайдың рекламасы шыға бастады сол кезде ше. По-моему, Кореяда не алып жүр деген ойлар кетеді енді реклама шықса. Сөйтіп айтты рекламасында. Осы Қазақстанда жүрген маркетологтар миллионнан жоғары айлық тауып жүр деп. И өзіме де ой келді сол моментте. Өзге елде сұлтан болып жүргенше өз елімде ұлтан болайын деп Қазақстанға қайтып келдім августте. Кореяда ровно жарты жыл болып қайттым. Фалион Қазақстан сағынады екенсің өш. Бірінші рет шыққаннан кейін ба шетелге ше. Шонбайға кетемін деп өзіме решение қабылдадым. И Шымкентте осы 3 ай бойы жұмыс істеп, осы Шонбайға ақша жинадым ғой. Үйдегілерден кішкене қарызға да сұрай тұрдым ше. Сөйтіп келдім осы жаққа. Сол Алматыға қазір келіп жұмыс істеп отқан себебім бұл жақта не көп та? Таныс көп, бизнесмендер көп, клиент табу оңай болғаннан кейін, одан кейін видеограф достарым көп, мобилографтар көп, одан кейін маркетологтар да көп ше Алматыда. Орта бар да. Сөйтіп Қуаныш Шонбайға келіп сразу жазылып кетейін деп едім осы қанша 4-ші ма 3-ші ма лек болып отты ол кезде сентябрьде. Декабрьде келдім ғой 6-шы лекке түстім. Сізге бір орын босады деп звондады өздері. Ол кезде мына ощущение деген ше іліндім деген ондай чувство басқаша болады екен. Сөйтіп келген кезде активный бастадық. Өзіміздің группаластармен таныстық. Ішінде активный андай мықты бизнеспен айналысатын адамдар көп екен. Осы окружениеге бола келдім деп ойлаймын ше мен. Өйткені мына окружение андай адамға мотивация береді және кейінде араласып кетесің ол адамдармен ше. Өзің өміріңді өзгертеді да окружение. Көзқарасымды өзгертті осы Шонбайға келгеннен кейін. Алдында мен только андай стандартный жұмыстарды ойлайтын едім да ше. Студент болғаннан кейін ба андай доставкаға Glovo-ға шығамын ба деген ойлар келетін. Ал қазір уже мышление андай масштабный уровеньге көшті да ше. Бірінші апта негізі қорықтым ше вообще. Табыс таппадым, сайт жасау аптасы, не істеймін деген андай. Сәл депрессия болайын деп жатты да. Ең алғаш клиент таптық. Басында керек емес деп тұрды, бірақ мен настаивать еттім да. Аға өтініш, мен сіздерге тегін түсіріп бере салайын, если ұнаса, аласыздар, ұнамаса, пожалуйста, сіздерге қалдырып кетеміз деп айттық. Аналар хорошо деді. Бірақ уже 2 күннен кейін түсіріп бердік оларға роликті. Қарады да. Ох, деді аналар. Еңбегі бар екен деді да. Біраз еңбектенген екен деді. Сөйтіп 30 000 теңге берді. Ол кезде бірінші табыс ощущение күшті болды ше. И әрі қарай басталды осы. Все начинается с первого раза дейді ғой. Әрі қарай клиенттермен сөйлесуді үйрендік. Осы жақта Қуаныш Шонбайда сату аптасы болды ше. Копирайтинг аптасы. Инстаграмнан жаздым көп адамдарға. Мен осындай видеоролик түсіремін, результат болды деп айта аламын. Қазіргі таңда стабильно 500 мың 600 мың таба аламын деп айта аламын. Қазір клиент келе жатыр. Соған кешке өзінің блогын жүргізуге әртүрлі видеолар түсіретін боламыз. Сол үшін осындай студиялар арнап қойдым. Специально клиенттер студияны әр жақтан іздеп жүрмес үшін үйге алып кеп
осы жерде түсіреміз да әртүрлі контенттерін. Мықты-мықты видеографтардың видеоларын көргеннен кейін өзіме камера алам деп шештім. И YouTube-тан қарап отырып, самый оптимальный камералардың бірін таптым. Ол Sony A7III деген камера алдым өзіме. Ең үлкен инвестициялардың бірі осы деп ойлаймын. Качественный видеолар болды. Курсқа дейін өзімді андай вообще мобилограф болып жүрдім ғой енді, бірақ вообще заказ аламадым да ше курсқа дейін. И курстан кейін қазір салыстыратын болсам, уже айтқан советтерінен кейін қазір спортты бастадым қайтып ше. Вообще өзгеріс күшті болды, 180 градусқа өзгердім деп айта аламын. Өйткені полностью окружением өзгерді. Окружениеден кейін өзім клиенттерімді постоянно клиенттер жинай бастадым қазір. Одан кейін ең үлкен өзгеріс ол, мысалы Қуаныш Жонбайдың рекламасы шықпағанда мен Қазақстанға қайтып келмес пе едім деген ойлар кетеді ше. Кореяда сол баяғы жұмыс істеп жүре берер ме едім дегендей.